жұмыспен қамты орталығының көмегімен бұл 16 алты аса тұрғын жұмысқа орналасты Кәсіпкелікті қолдау үшін мемлекет тарапынан гранттар да бөлінді мемлекеттік қолдаумен кәсібін дөңгелеткен ақтөбеліктер аз емес олардың кейбірі еңбек бағдарламасы арқылы іс еңбек бағдарламасының бірнеше кезеңі бар әуелі оқытады еңбек нарығына қажетті мамандықтарды үйретеді олар тігінші аспаз кондитер және газ электр дәнекерлеуші содан соң мемлекеттік грант алуыңызға жағдай жасалады грант сомасы 583 теңге осы еңбек бағдарламасы бойынша бірінші бағыт аясында қысқа мерзімді кәсіптік оқытуға 175 адам оқуға жолданды осы жүз жетпіс бес адамның ішінен жүз адам оқуын аяқтап жүз жиырма адам тұрақты жұмысқа орналасты сонымен қатар орталық өңірдегі мүмкіндігі шектеулі жандарға әлеуметтік көмек көрсетіп жатыр қажетті заттарын беріп мезгілімен демалыс орындарына жіберу қарастырылған на сегодняшний день по городу актөбеведе да қаланың өзінде 12 нан аса мүмкіндігі шектеулі адам тұрады олардың екі жарым мыңнан астамы 16 жасқа дейінгі балалар оларға әлеуметтік көмек көрсету жұмыстары жүйелі түрде жүзеге асып жатыр протездер алып беру қажетті құралдармен қамтамасыз ету және курорттарға жіберу біздің негізгі көмегіміз осылар жұмыспен қамту бойынша жыл басындағы жоспар 99%-ке жүзеге асты кәсібін тек жаңадан бастағандарға емес бұрынғы кәсібін кеңейткісі келетіндерге де қолдау жасалды ал мүмкіндігі шектеулі жандарға әлеуметтік көмек көрсету жұмыстары жалғасын таба бермек нұрбол жауынбаев азамат сауханов ақтөбе телеарнасы